Қазпошта акционерлік қоғамы облыстық филиалының бөлімшелері су жаңа 14 қызметтік көлікпен толықты. Олардың кілтін облыс әкімі Ерік Султанов салтанатты жиында қалалық және аудандық пошта бөлімшелерінің өкілдеріне табыстады. Сондай-ақ осы күні еңбегімен ерекшеленген бірқатар азамат облыс әкімдігі мен инвестициялар және даму министрлігінің марапатына ие болды. Бүгінде байланыс саласы, соның ішінде пошта қызметінің қоғамдалар орны ерекше. Осы күні Қазпошта акционерлік қоғамы заман ағымына ілесіп, халыққа мейлінше сапалы қызмет көрсету үшін ауқымды жаңғырту жұмыстарын жүргізіп, техникалық парктерін жаңалау үстінде. Біз Қазпоштаны үздік компания ретінде танимыз. Бүгінде тапсырылатын көліктер қызметкерлердің жұмысын жеңілдетіп, поштаның қызметін жақсартады деп ойлаймын. Осы күні облыс әкімі қалалық және аудандық пошта бөлімшелеріне 14 қызметті көліктің кілтін салтанатты түрде табыс етті. Бұл көліктермен мамандар аптасына 4-5 рет елді мекендерге қатынап, тұрғындарға дер кезінде жалақы, зейнетақы және сәлемдемелерін мерзімді басылымдарды жеткізіп тұрады. 86 елді мекен бар Айыртау ауданында. Біздің аудан бойынша 15 мың дана газет журналдарға жазылып отырса, сол газет журналдарды тасымалдау үшін елді мекендерге екі рет, селолық бөлімшелерге үш реттен қызмет көрсетіледі. Салтанатты жиын барысында байланыс саласының ардагері Тілек Әбдірахманов облыс әкімінің қолынан алғыс хат алды. Ал Воскресеновка ауылдық пошта байланыс бөлімшесінің жетекшісі Светлана Тулинова үздік байланысшы төс белгісін иеленді. Соңғы жетістіктер біраз не жақсартады деген үмітіміз бар. Істерің сәтті болсын, өмірлерің көрікті болсын. Аптарының қызметтерін жемісті халықтың көңілінен шығатын болыңдар. Бүгінде байланыс саласы да жаңғыртылу үстінде. Қазпошта акционерлік қоғамы тұрғындарға сапалы қызмет ұсыну үшін жылда жаңа технологияларды қолданысқа енгізуде. Мысалы, су жаңа мына көліктердің барлығына GPS бақылау қондырғысы орнатылған. Оның көмегімен облыс орталығындағы анықтамалық сектордың мамандары аудандардағы жүргізуші инкассаторлардың жұмысын үздіксіз бақылауда ұстап, сәлемдемелер мен мерзімді баспасөздің шалғайдағы тұрғындарға уақытылы жеткізілуін қадағалайды. Және жыл 12 ай қызметті көліктердің жолда қалып қоймауына жауап береді. Тағы бір жаңашылдық бұдан былай интернет дүкендер арқылы тапсырыс берген сәлемдемелерін әрбір тұрғын пошта бөлімшесіне бармай-ақ, жақын маңдағы сауда үйлеріндегі арнайы автоматтандырылған терминалдардан ала алады. Толығымен автоматтандырылған осындай тағы үш постамат қаланың басқа аудандарындағы сауда үйлерінде орнатылды. Бұл кезекті жойып, операторлардың жұмысын жеңілдету үшін жасалған. Бүгінде Қазпошта акционерлік қоғамы солтүстік Қазақстан облыстық филиалының 13 ауданында пошта торабы мен 88 елді мекенде пошта байланыс бөлімшесі жұмыс істейді. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.